Армыстар құрметті көрермен эфирде сауда алаң бағдарламасы студияда мен диас оразов кассе индексі нөл бүтін пайызға төменде 2307 пункт етеністі. Индекс жеті пунктке теңесті индекс қоржынындағы көптеген акциялар өзгерсіз қалды ең жоғарғы баға құлдырауын қазтрансойл мен қазатом ба акциялары байқатты екінші күн қатарынан өсу кешін ұялы байланыс операторы кесел акциялар бастады бір акциясының құны бір пайызға жуық қымбаттап 2195 теңгеге тең болды бүгін белгілі болғандай 15-ші қаңтар күні компания акционерлерінің кезектен тыс жалпы жиналысы өтетін болады онда компанияның дивидендтік саясаты мен корпоративтік басқару кодексі жаңа редакцияда белгіленетін болады естеріңізге сала кетейін осы жылы кесел акциялары касси алаңындағы өтімділігі жоғары ондықтың қатарындағы позициясын сақтап тұр жыл басынан бері қағаздардың құны 17,5 пайызға жоғарылаған қаржы нарығына келетін болсақ теңге өтімділігі бойынша қарыз алу ставкалары бүгін жақсы динамиканы байқатты мемлекеттік құнды қағыздарымен салған. бір күндік репо операциясының табыстылығы 14 төрт базистык пунктке жоғарылап 8,5 бүтін оннан ал бір күндік доллар своптары жылдық ставкасы 8,3 тең болды валюта нарығында сәрсенбінің сауда қорытындысы бойынша ақш долларының ресми бағамы 21 тенға төменде төмендеп тенге 37 тенға жеті теңге отыз теңесті қытай мен ақш сауда келіссөздеріндегі сақтап қалуы мен мұнай бағасының арзандауына байланысты ресей рублі америка долларына қатысты өз позициясын жоғалтып 64 рубльден төмен деңгейге тұрақтады кеше ақш президенті дональд трамп бейжің келісімінен бас тартқан жағдайда қытай тауарларына тарифтерді көтеру тақырыбын қозғайтын жариялады мұнайға деген бағаның үшінші күн қатарынан бұлай төмендеп кетуіне ақштағы қорлардың өсуі және ресейдің опек елдері ая аясында өндіріс көлемін қысқартуға келіспеуі мүмкін туралы жаңалықтар себепші сауда қорытындысы бойынша биржалық орташа бағам үш жүз теңге отыз алты тиын сауда көлемі жүз миллион долларға теңесті ресей валютасының бағамы алты теңге жеті тиынға дейін төмендеп кетті бүгін биржада евро және қытай валютасы үйәнімен сауда жүргізілген жоқ сіздермен еферзі болған сауда алаң келесігіз келесі сау болдыңыздар!